Сәлем достар. Бүгін блогым өте қызықты болайын деп тұр. Арнама тіркеліп кетіңіз. Келесі қызықты видеоларымды жіберіп алмау үшін. Достар, бүгін күн ерекше себебі біз атамыздың 63 жас зейнет жасына толып жатыр. Ата-енемізге ескертпей қаладағы ұлдарымен, келіншерімен немерелерін алып, сюрприз жасап, 3 машина болып бара жатырмыз. Бүгін 31 декабрь жаңа жыл ауылда қарсы алайық деп, бір жағынан 1 қаңтар атамыздың туылған күні болатын, бірге қарсы алайық деп. Достар, менің атым Айнұр Тұрысбек. Мен Түркістан облысы Отырар ауданы Майқұм ауылында туып өстім. Осыдан 10 жыл бұрын Ақтөбе облысы Байғанин ауданы Абай Совхозы, қазіргі Кемерши ауылына келін болып түстім. Қазіргі таңда отбасымызбен қалада тұрамыз. Менің жолдасым 6 ұлдың 4-шісі, үлкен әулетке келін болып түскеніме де біраз уақыт болды. Бүгінде ата-енеміздің ақ батасын алып, өмірдің әр сәтін бағалап, ұрпақ өсіріп отырған жайымыз бар. Сонымен достар, қала мен ауыл арасы 5-6 сағаттық жер, алайда ауылға жету оңай болған жоқ. Негізі 5 сағатта жетіп болуымыз керек еді. Жол азабынан бұл уақыт 11 сағатқа созылды ғой. Қыстың дәл ортасы болса да, қар еріп жердің бәрі балшыққа айналған. Жол деген аты болмаса, шын мәнінде бізге жол азабы болды десек те болады. Қолымда 7 айлық балам бар еді, бағыма орай жыламай тыныш келе жатыр. Сонымен бір жерге келгенде көлігіміз балшыққа батып, одан шығу мүмкін болмады. Ақыры амалсыз ауылдың тракторын шақыртуға тура келді. Трактор бізді сүйреп әрең дегенде көрші ауылға жеткізіп салды. Алдымызда қайнаған газелімен жол бастап жүрді. Сонымен атамыздың 63 жасын атап өту үшін үлкен дайындық жасадық. Арнайы торт пісіріп, ішіне атамызға ақшалай сыйлығымызды жасырып қойдық. Бұл біздің ерекше сыйлығымыз болатын, бірақ жолдың нашарлығы, қардың еріп жердің балшыққа айналуы бәрін қиындатты ғой. Сонда бізге ең қатты батқаны тортымыздың түрі өзгеріп кеткені, жолдың ой-шұқырлы селкілдеуі мен шайқалуы салдарынан әдемі әсемдеп жасаған тортымыз жаншылып пішін жоғалтып алды. Ашып қарасақ, іші былыққан, крем жан-жаққа тарап кеткен, ал ең сорақысы, ішінде жасырылған ақшада кремге малынып қалған ғой. Бұл жағдай бізді біраз күлдірді де, жылатты да. Ауылға жеткенде бәріміз әбден шаршасақ та, осы жағдайды ойлап күле бастадық. Ең бастысы аман есен жеттік. Ақыры межелі жерімізге түнгі сағат 2-де жеттік қой. Бірақ келетініміз ата-енемізге айтпадық, бірақ қолындағы аға абысынымызға айтып қойған едік. Біз келгенде ата-енеміз өз бөлмелерінде ұйықтап жатыр екен. Сендерде болғанда күшті дастархан жайып қойған ғой бізге. Ал, видеоға сендер ютубқа кеттіңдер ал. Ал. Şu video. Bastıracağım. Sıralar. Alpsuz aja. Bana sok şişi. Çabuk gülemesin arkadaşlar. Bilmiyorum. Hatta koç bozuyorsun. Bulursun mu? Koyalım. Şimdi bayağı bir laf bak, yapmadı onu. Güzel marası gibi oldu. Ama sağ laf. Koldan gelin. Yapsın. Bu şey var. Kadın çok zeytin. Ama sonra akalan gattı.
Ama savunma kocaman çekim için yağası verdi. Ya kim bu kadar? Kuruş olsun bu. Kuruş olsun. Koy bana. Şimdi böyle. Hala basket bir daha. Basket. Ama basket. Austin. Apa Austin şu. Kendime gel. Ya. Al otur oturma. Video otur oturma. Asmasın asmasın. Kutlu olsun. Kolektif termin ödemiş. Ha? Yok. Ayak birinde cüpsayımıza. Ben yakıştık. Yıkar otur vereceğim. Ne istiyorsun? Mirjan? Mirjan? Namaz okuyorsun mu? Öyle nasıl? Şaşırdın be. Ya ben uçtuğunda yatamaz. Mıncakta benim. Mıncakta kızlar. Dudu var. Dudu. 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 Ay canım canım. Canım. Достар, атамыздың 60 жас зейнет жасын жақсылап атап өттік. Ол кісілер де ризашылығын білдіріп жатты. Ауылға жетуіміз қанша қиын болса да, туған туыс жақындарымен бас қосып тамаша кеш өткіздік. Алайда сапарымыз мұнымен аяқталған жоқ. Келесі күні қайтуға дайындалып жатқанда күтпеген жағдайға тап болдық. Жолды су шайып кеткен екен. Жаңбырмен еріген қардың суы жолды батпаққа айналдырып, жүріп өту мүмкін болмай қалған екен.
түстеніп болған соң жолға жиналып бастадық. Жолды су шайып кетіпті. Кешеден бері еріген қар мен жаңбыр суы жолды түгелдей басып өзен секілді ағып жатыр екен. Көлігімізбен өз бетімізше шығу мүмкін болмады. Амалымыздың таусылған соң ауылдан УАЗ көлігін шақырдық. Ол келіп бізді су шайған жолдан өткізіп, біраз жерге дейін сүйреп жеткізіп салды. Батпақпен ой шұқырдан әзер өттік. Әйтеуір жолдың қатты білінбеген жеріне жеткен соң өз көлігімізбен әрі қарай жүріп кете алдық. Ауылға барудың өзі бір сынақ, негізі жолдың жоқтығынан ғой, бірақ қара шаңырақтың ата-анамыздың амандығын көріп, бірге уақыт өткізудің орны бөлек. Осындай қиындықтарға қарамастан ауылға әрдайым баруға дайынбыз. Сонымен достар, арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, арнамнан алыстамаңыздар. Өйткені келесі видеомды жіберіп алмау үшін. Келесі видеомда кездескенше достар.